Армысыздар, әр аптаның 5 күні 5 минут уақытыңызды бөліп, Астана жаңалықтармен таныс болыңыздар. Астанада алғаш рет жаңа белес 2013 жалпы қалалық студенттікке қабылды өтті. Бас қаламызда жол сапасына көп көңіл бөлінуде. Қолөнер шеберлері жастарға шеберлік сағатын өткізді. Осы және өзге де ақпараттар арнадан алыстамаңыздар. Кеше Қазақстан орталық концерт залында Астана қаласы жоғары оқу орындарының бірінші курс студенттері бас қосты. Онда жаңа белес 2013 алғашқы қалалық студенттікке қабылдау шарасы өтті. Оған жоғары оқу орындары мен колледж студенттері қатысты. Бұл балаларды жақындастырып, оларды бір үлкен отбасыға айналдырады дейді ұйымдастырушылар. Жалпы қалалық студенттікке қабылдау бірінші курс студенттерін қаланың қоғамдық өміріндегі белсенді қызметтік өміріне араластыруға, шығармашылық әлеуетті дамыту және студенттер арасында достық қарым-қатынасты дамыту үшін жағдай жасауға бағытталған. Бірінші курс студенттерін құттықтауға олимпиада чемпиондары, шығармашылықтың өкілдері, еңбек сіңірген оқытушылар, мемлекеттік құрылымдардың өкілдері мен студенттік жастар белсенділері келді. Өнер жұлдыздары әннен шашу шашты. Бас қаламызда екі көпір жөндеуден өтіп жатыр. Ал Бейсекова көшесіндегі көпір жаңадан салынды. Қорғалжын тас жолынан бастап Сейфуллин даңғылына дейін жалғасады. Көктал кенті арқылы Ардагер көшесі мен Ақан Сері көшесі арқылы Тілендиев даңғылына шығады. Көлік кептелісін азайту мақсатында салынған. Қаладағы Сарыарқа даңғылынан Туран даңғылына шығатын көпірден тәулігіне 80 мың көлік өтеді. Ал жаңа көпір мұндағы көлік кептелісін азайтуға мүмкіндік бермек. Қазірдің өзінде бұл ауыртпалық 30 мың көлікті жеңілдеген. Айта кететіні, әзірге көпір пайдалануға беріліп, көлік жүйтке бастағанмен келер жылы мұнда екі қабат асфальт бетон төселіп, инженерлік желілерді іске қосу жоспар. Жалпы биыл қала бойынша 62 шақырым жол жөнделген. Әлемдік рейтингте жол сапасы жөнінен Қазақстан 140-шы елдің ішінде 117-ші орында тұр. Киіз ата дәстүрден сыр шертетін игеріміне орай заманауи жабдыққа дайынала алады. Киіздің пайдасы мен қолданысы жайлы біз жақсы білеміз. Ал венгерлердің дәстүрінде киіздің орны қандай? Айжан Беккулова арнайы дәріс оқып жастарға шетелдің мәдениеті туралы айтып берді. Өнер шебері өз елімізде ғана емес, шетелге де киізден жасалған бас киім сынды қолөнер туындыларымен белгілі. Ол шеберлік сағаты мен шабыт жастар шығармашылығына арналған байқау шеңберінде таныстырды. Маған өте қатты ұнады. Мен өзім киіз өнерін жақсы көрем, соны енді бастап айналысып келіп жатырмын, киіз өнерімен танысып дегендей. Қазір осы кеште жаңағы Джуди Фокстың творчествосын қарадық, өте ұнады. Киізге деген басқаша көзқараспен қарап жатырмын. Тек қана Қазақстанның емес, дүниежүзілік деңгейдегі әрі шеберлердің туындыларын көріп, біз өзіміздің қандай деңгейде әлі өсу керек екендігімізді, қандай деңгейде жалпы өнердің кеңістігінің қандай шексіз екендігін біліп, соған таңғалдым және шығармашылық шабыттадым. Мына жиынға қатысу мен үшін үлкен мәртебе, өзімді жаңағы қатты қуанышты, бақытты сезініп тұрмын. Астанада 2231 көп пәтерлі тұрғын үй бой көтерген. Оларға 364 ұйым қызмет көрсетеді. Ағымдағы жылы 116 рет жүргізілген тұрғын үйлерді техникалық бақылау жұмыстары нәтижесінде 26 ескертпе алып, тұрғындардың шағымынан жоспардан тыс 14 тексеру жұмыстары жасалған. Ендігі атқарылатын жұмыстар туралы жыл соңына дейін арнайы жоспар құрылды. Астана аумағында 228 апаттық деңгейдегі тұрғын үй барын осыған дейінгі хабарларымыздың бірінде айтқан болатынбыз. Биылғы жылдың жоспары бойынша 11 үй мүлдем жарамсыз деп танылды. Сынамалық жоба бойынша жаңадан салынған 3 тұрғын үйге 90 отбасы көшірілді. Бұл осымен шектелмейді. Келер жылдың қаңтар айында тағы осынша отбасы қоныс тойын тойлайды. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Демалыс күндеріңіз жайлы өтсін. Эфирде жүздескенше.